Ал енді ондай болса, есепке кірісейік. Как надо бросить камень с поверхности Земли, чтобы он пролетел через точки с координатами x1, y1, x2 и y2, координаты точки бросания x0 и y0. Ось x направлена горизонтально, ось y вертикально. Ускорение свободного падения принять равным 10 метров в секунду квадрат. Сопротивлением воздуха трением печи. Так, бұл жерде бізде не дейді? Получается, мына жерде бір тас бар. Оны осылай қарай лақтырады. Ол примерно осылайынан. Жылжиды, иә? Ой. Жылдамдығы бізге белгісіз. Және бастапқы угол тоже белгісіз, да? Бірінші координатасы x1 10 метр, y1 10 метр. Получается, допустим, 10 метр болса, мына жері y1 болсын, да? Кейін мына жері 20 метр болса, екінші координаталар, иә? y2 бізде тоже 10 метр. Мынаны. Микрофондарыңызды қойып тастаңыздар. Мирас, сіздің микрофон. Мирас, сіздің микрофоныңыз қосылып тұр, өшіріп тастаңыз. Проблема то, что хорошо. Что ж тяхтаемся? Сейчас қалма. Мирас. Сразу ломай. Рахмет. Енді бұл жерде қандай формулаларды қолдансақ болады? Мысалға білеміз, иә? X координаталарын алатын болсақ, мына нүктеден мына нүктеге дейін x1-ге дейін жүру үшін біз қай формуланы қолданамыз? V0x көбейтілген t1, иә? Бірінші уақыт. Ал дәл осы y1-ге жету үшін қандай формуланы қолданамыз? y1 бізде тең болады v0y t1 азайтылған gt квадрат бөлу 2. gt квадрат бөлінген 2. Дәл осы формуланы тек екінші координатаға қолданайық. Бұл жерде бізде x2 тең болады v0 x t2 және y2 бізде тең болады v0y t2 азайтылған gt 2 квадрат бөлінген 2. Енді бізге білеміз, Т1 мен Т2 бізге белгісіз. Яғни осылардан бізге арылу керек. Оны қалай істесек болады? Мына жердегі Т1-ді шығарып, мына формулаға қоямыз. Ал мына жерден Т2-ні шығарып, мына формулаға қоямыз, иә? Сонда бізде не болады? y1 тең болады v0y көбейтілген x1 бөлінген v0x
азайтылған g бөлінген 2 көбейтілген x1 квадрат бөлінген v0 x квадрат. Дәл солай осы y2-ге жасайық. Сонда бізде не болады? y2 тең v0 y x2 бөлінген v0 x азайтылған g бөлінген 2 көбейтілген x2 квадрат бөлінген v0 x квадрат. v0 y-ды v0 x-ға бөлсек, білеміз, тангенс альфа шығады, мына жерде қысқартып жіберейік бірден. Және мұнда тангенс альфа шығады. Мына жерді қысқартсақ, тоже тангенс альфа шығады. Егер неге олай деп сұрайтын болсаңыздар, мысалға қараңыз. Мына жерде vx бізде неге тең? v косинус альфа болады, мұнда егер альфа болатын болса. v косинус альфа. Ал vy бізде неге тең? v синус альфа. Енді қараңыз, vy-ды vx-ға бөлсек, бұлар қысқарады. Сонда синус альфа бөлінген косинус альфа қалады, ал синус альфа бөлінген косинус альфа ол бізде тангенс альфаға тең. Енді осы жерде не істейміз ары қарай? Қараңыздар, бізге угол белгісіз альфа, және v0 белгісіз. Мына жөндеп жазып алайық алдымен. x1 тангенс альфа x1 тангенс альфа азайтылған g бөлінген 2 көбейтілген x1 квадрат бөлінген v0x. v0x дегеніміз v квадрат көбейтілген косинус квадрат альфа. Дәл осылай y2-ні жазып алайық. y2 тең болады x1 тангенс альфа. x2 тангенс альфа. Азайтылған g бөлінген 2 көбейтілген x2 квадрат бөлінген v квадрат көбейтілген косинус квадрат альфа. Мына бізде v0, да? Мына жерде және мына жерде. Енді ең оңай біз негізі v0-дардан арылсақ болады. Ең оңай солардан арылсақ болады. Сонда біз уголды тезірек тауып ала аламыз, Қараңыз, получается былай істейік. g бөлінген 2 көбейтілген 1 бөлінген v0 квадрат косинус квадрат альфа. Тең болады x1 тангенс альфа азайтылған y1 және мына жердегі x1-ді біз сол жаққа қарай аударамыз, және ол бөлу болып барады, мына жаққа. Сонда кешіріңіз. Жарайды, былай жазайық. x1 -1 дәрежесімен.
x1 минус 1 дәрежесімен ішіне кіргізетін болсақ, не болады бізде? Мынау қысқарады. Және мынау x1-дің асты, x1 y1-дің астына барады. x1-ді ішіне кіргізген кезде. Дәл осылай x2 үшін жазайық. G бөлінген 2 көбейтілген 1 бөлінген b0 x деп ала салайын, е? b0 x квадрат тең болады тангенс альфа азайтылған y2 бөлінген x2. Тура осы, бірақ y1 мен x1, y2, x2-ге азайды. Ой, ауысты. Енді мыналар тең ғой бір-біріне. Сонда не болады? Так, кешіріңіздер, мен бір жерде қате жібердім ба? Иә, мен қате жібердім, мына жерде квадрат екен ғой. Бөлген кезде. Сонда мұнда менде бөлінген x1 болады. Ал мұнда x1 квадрат болады. Бөлінген x1, x2, мұнда x2 квадрат болады. Мен мынаны ауыстырған кезде квадратын жазуға ұмытып кеттім. Енді бір-біріне теңестіретін болсақ, тангенс альфа бөлінген x1 азайтылған y1 бөлінген x1 квадрат тең болады тангенс альфа бөлінген x2 азайтылған y2 бөлінген x2 квадрат. Енді осы жерден тангенс альфаны ғана табу қалды. Мынаны мына жаққа, мынаны мына жаққа лақтырамыз. Сонда тангенс альфа 1 бөлінген x1 азайтылған 1 бөлінген x2 тең болады y1 бөлінген x1 квадрат азайтылған y2 бөлінген x2 квадрат. Және осы жерден тангенс альфа неге тең болады екен? y-стик y1 көбейтілген x2 квадрат азайтылған y2 көбейтілген x1 квадрат бөлінген x1 квадрат көбейтілген x2 квадрат. Мынаны ортақ бөлімге келтірдім. Және көбейтілген, мынаны ортақ бөлімге келтіріп, бірден аударып жіберсек, үстінде бізде x1 көбейтілген x2 болады. Ал астында x2 азайтылған x1 болады. Мына жерден x1 мен x2-ның квадраты қысқарады. Және осы жерден тангенс альфаны тауып алайық. Кешемен шығарған бойынша сандардың орнына қоятын болсақ, бізде 1,15 шығады. Яғни альфа бізде қателеспесем 56 градус болған.
Аха, 56,3 градус екен. 56,3 градус. Осындай. Енді бізге бастапқы жылдамдығын табу керек. Оны табу үшін біз қай формулаға қойсақ болады? Кез келген формулаға қойсақ болады. Мынаған қояйық және тауып алайық, да? Так, мына жерде y1 бізде получается 10 тең x1 бізде 10 көбейтілген тангенс альфа дегеніміз 1,5 азайтылған g g-дің орнына 1-ден 10 деп жазып жіберейік. Бөлінген 2 көбейтілген x2 бізде 20, 20-ның квадраты 400 бөлінген v0 квадрат көбейтілген косинус 56-да 3-дің квадраты, ол деген 0,156-ға тең. Квадратын алатын болсақ, ол бізде 0,3-ке тең болады екен. Ағай, қай формуланы істеп отырсыз? Мына жерде көрсетіп қойды. Онда ана жерде x1 ғой, x2 емес ағай. 400 емес, не болады? 100 болады. x1 квадрат онда. Мен сіздерді тексерген, қарап отырмын, қарап отырмын. Молодцы. Так, енді осы жерден b0-ды табайық. Сонда мына жерде 15, 15. Мынаны былай қарай лақтырамыз. 5 көбейтілген 100. 500 бөлінген 0,3. Ол осылай қоя салайын, 500 бөлінген 0,3 v0 квадрат. Тең болады 5-ке. Мына жерден енді v0 квадратты мына жаққа лақтырсақ 2500 бөлінген 0,3 болады екен. Сонда ол бізге неге тең болады? 333. Сонда 333 бізде v0 квадратқа тең болады. Және v0 осы жерден бізге 18 метр секунд. Сұрақ бар ма? Жоқ. Сұрақ жоқ болса жазып алыңыздар.
жазып болдыңыздар ма? Өте берсем бола ма? Неге 5 ол 1,5 емес па дейді. Қараңыз, 10-ды 1,5-ға көбейтсем 15. 15-тен 10-ды мына жаққа лақтырамын ғой, сонда 15-тен 10-ды азайтамын, сонда 5 қалады. Хорошо. Өте берейік па ары қарай? Найдите все возможные значения угловой частоты омега колебаний конического маятника, образованного малым телом массы m, подвешенным на пружине жесткостью k в поле тяжести. Длина пружины в нерастянутом состоянии L, масса ее пренебрежимо мала дейді. Яғни мына бізде пружина, және бұл осындай, осы бағытта бір омега деген угловая скоростьпен айналып отырады. Және оның бастапқыда ұзармаған кезінде ұзындығы L болады. Дененің массасы M, және бізге не тапсын дейді. Осы омеганың максималды және минималды несін табайық жаңағы. Range дейді ғой, арасын. Так, оны табу үшін мына неге қандай күштер әсер ететінін тауып алайық алдымен. Төмен қарай mg, жоғары қарай жаңағы пружинаның күші, осы бағытта Т деп алайық, және былай қарай F. F дегеніміз бұл бағанағы осы екі күштің әсерінен пайда болатын күшті центрге қарай не істейтін, тартатын. Және осы күш бізде неге тең болады? МА центростремительный, да? Центрге тартқыш үдеумен массаның көбейтіндісіне тең болады. Ал және де бұл күшті біз мына жерде давайте мына жерде алайық, бір угол деп, альфа. Tension көбейтілген, Т көбейтілген синус альфа деп алсақ болады. Бұл бізде X бағытындағы күштер, ал Y бағытында бізде қандай күштер бар? Төмен қарай mg, ал жоғары қарай осы Т-ның косинус. Т-ның Y бағытындағы күштер, яғни Т косинус альфа тең болады mg-ға. Ал енді осы Т бізде неге тең өзі? Бастапқыда оның ұзындығы L болса, оны жаңағы айналып жатқаннан кейін ол получается кішкене ұзарады ғой. Давайте мынаны L0 деп алайық, бастапқы ұзындығын. Ал кейінгі ұзындығын L деп аламыз, Сонда K көбейтілген L азайтылған L0, Осыған тең болады ғой.
К дегеніміз бізде пружинаның жесткость қатаңдығы. Енді осының барлығын бір-бірінің орнына қойайық. Және қысқаратындарын қысқартып жіберейік. Не болады? Так, мына екеуінен бізде Т синус альфа тең М. Сразу нені жазып жіберейінші. Аның А центр стремительныйдың формуласын, ол бізде омега квадрат көбейтілген R. Ал бізде R неге тең болып тұр бұл жерде? Қараңыз, мынау L ғой, ұзындығы. Мына жерде альфа, значит, мына жеріміз бізде R, ол бізде L синус альфаға тең. L синус альфа. Және мына жерге жазатын болсақ, М омега квадрат L синус альфа. Енді мына жерден қараңыздар. Т-ның орнына мынаны қойсақ, К көбейтілген L азайтылған L0 тең болады mg. Мына жерде сразу тоже Т-ның орнына қойып тастауым керек еді. Қоятын болсақ, К L азайтылған L0 көбейтілген синус альфа. Ага, там косинус альфа куда дели? Я ұмытып кеттім. Кешіріңіздер. Косинус альфа тең болады mg. Енді бізде не белгісіз? L белгісіз және омега белгісіз. Екі белгісіз, екі уравнение, осы жерден бізге өзімізге керек заттарды тауып алсақ болады. Отсюда выводим L. L чему равняется отсюда? mg деленное К косинус альфа плюс L0, да? То есть я хочу вот этот L подставить вот сюда и сюда. Когда вот сюда подставляем, m омега квадрат умноженное на mg деленное К косинус альфа плюс L0 умноженное на синус альфа равняется. Теперь смотрите, здесь у нас К умноженное на L минус L0. А отсюда у нас почти схоже, просто у меня тут косинус альфа, да? Вместо вот этот косинус альфа я перевожу направо, и что у меня получается? mg деленное на косинус альфа, да? Умноженное на синус альфа. Отсюда вот эти сокращаются. Массы сокращаются.
Теперь нам нужно вывести омегу. Омега квадрат. Давайте сначала вот здесь так сделаем. mg плюс k L0 косинус альфа, деленное на косинус альфа, k косинус альфа, равняется g на косинус альфа, да? Косинус альфа сокращается, и у нас остается омега g умноженное на k, деленное mg плюс KL0 косинус альфа. И все это у нас под корнем, да? Так, теперь нам нужно найти все возможные значения угловой частоты. То есть вот этот угол может меняться от 0 до 90 градусов, да? Если подставляем сюда 0 градус, то есть то у нас получается косинус альфа 1, и омега у нас gk, деленное на mg плюс kl. А если подставим 90, то косинус 90 у нас получается 0, и все это просто уходит. И у нас омега будет равняться g, деленное на m. Так, это у нас получается минимальный, а это максимальный, да? Вопросы есть? Так, вроде вопросов нету. То тогда запишите. Или можете заскринить. Ағай, не, омега макста G үстіне кас қайдайды қалды? Шатасып кеткен ғой. Ағай қайтадан шатасып кетті ғой. Мына жерде G емес, K болады ғой. G-лар қысқарады ғой. Сол кезде K бөлген. Ары қарай жылжи берсек болады ма? Иә. Жақсы онда. Горизонтальный стержень ОА длины L вращается вокруг вертикальной оси О.
На конце стержня насажено колесо радиуса r. Ось колеса горизонтально и составляет угол альфа со стержнем ОА. Колесо вращается на оси без трения и катится по земле. Трение между колесом и почвой большое. Сколько оборотов сделает колесо к тому моменту, когда стержень сделает один оборот? То есть бізде осындай бір таяқша бар, және мынау дөңгелегі. Төбесінен қарап тұрыңыз мынаға. И мына дөңгелек айналады, және мына стержень тоже айналады. Бізден сұрап жатқаны мына стержень таяқша бір круг жасаған кезде мына дөңгелек қанша оборот жасайды. Давайте мына нені компоненттерге бөлейік жылдамдығын. Мысалы қараңыз. Мынау А нүктесінің айналып жатқан жылдамдығы, иә? В деп алайық. Потом мына неге омега деген не беріп қойықшы. Қалдышыд. Угловая скорость. Ал мынаған кішкентай омега. Ой, мынау омега. Және мынаны екі компонентке бөлсек болады ғой жылдамдығын. Бұлай және бұлай. Және мына компоненті дөңгелектің айналып жатқан жылдамдығына тең болады. Бұны Vy деп алайық. Мынаны Vx деп алайық. Қараңыздар. Бізде угол мына жерде болатын болса, келесі тура осы угол мына жерде болады. Яғни Vy бізде V көбейтілген косинус альфаға тең. Енді осы жерден мына не қанша периодын табайық. Стержень периоды неге тең болады? 2π L бөлінген V. Ал мына Т1 деп алайық. Ал дөңгелектің периоды неге тең болады? 2π R бөлінген Vy. Немесе 2π R бөлінген V косинус альфа. Так, енді мына екеуін бөлу арқылы біз нені табамыз? Количество оборотов, да? То есть қанша рет дөңгелек айналған тапсақ болады. Т1 бөлінген Т2 бізге сол n-ді береді количествоны. И ол неге тең болады екен? 2π L бөлінген V бөлінген 2π R бөлінген V косинус альфа. Мына жерден 2π-лар қысқарады. V-лар қысқарады, сонда бізде n неге тең болады екен? L косинус альфа бөлінген R-ға.
осындай сұрақ бар ма тағы? Жақсы, егер сұрақ жоқ болса, ары қарай жылжи берейік, иә? На правой чаше весов с плечами L1 и L2 лежит камень массы M. Такой же камень падает на левую чашу весов с высоты H1 с нулевой начальной скоростью. На какую высоту поднимается первый камень, если удары абсолютно упругие, а весы жесткие, и их массы можно пренебречь? То есть, что у нас происходит? У нас здесь М1 падает на чашу на одну сторону, а с другой стороны у нас лежит второй М, да? И нам нужно найти, на какую максимальную высоту поднимется вторая масса. Так, давайте так сделаем. Будем использовать энергию. И вот смотрите, получается mg h1 равняется m v1 квадрат, деленное на 2. Это получается перед соударением, да? V1 это скорость массы, первой массы до соударения. А после, как у нас, что у нас происходит? Так как у нас удар абсолютно упругий, у обеих, то есть вся энергия у нас уходит, то есть вся энергия у нас остается, да? Никаких потерь нет. Получается, после соударения у нас m v1 штрих квадрат, деленное на 2, плюс m v2 штрих квадрат, деленное на 2. V1 штрих и V2 штрих скорости первой и второй массы после соударения. Так, если так посмотреть, у нас очень много неизвестных. Допустим, V1, V2, V1, V1 прайм и V2 прайм, да? И у нас только два уравнения. Поэтому нам нужно еще. Откуда мы можем взять? Смотрите. На весыға келіп жаңағы M1 соғылады ғой. Бастапқыда ода жылдамдығы астыға қарай болған. Ал кейін үстіге деп алатын болсақ, V1 штрих. Получается, ода импульс өзгереді. И изменение импульса чему равняется? Так. MV1 штрих минус MV1, да? Нет. Потом здесь будет плюс. Может, Потому что
Так, там плюс или минус? Плюс. Потому что вот так, да? Изменение импульса осындай болады. И отсюда дельта пи у нас равняется m и 1 штрих плюс b. Так, и в это время какая сила действует на эту массу? F, да? И как они связаны между собой? F умноженное на қандай да бір кішкентай уақытқа көбейтіндісіне тең болады. Дәл осылай біз бұл F1 болсын. Мына весыдан әсер еткен күш, F1. Ал F2 дәл осылай көбейтілген дельта Т тең болады бізге неге? Мына массаның импульсына, m көбейтілген v2 штрих. Вот эти F1 и F2 как связаны между собой? Отсюда берем момент сил. Получается F1 умноженное на L1 равно F2 умноженное на L2. Да? Подставляем вместо F вот эти значения. И что у нас получается? M V1 штрих плюс V деленное на дельта T умножаем на L1 равно F2, чему равняется M V2 штрих деленное на дельта T умноженное на L2. Отсюда дельта T и массы сокращаются. И вот этот V1 я могу записать как V2 штрих умноженное на L2 деленное L1 минус V, да? Так, этот V у нас первоначальная скорость. Енді не істейміз? Вместо V1 вот здесь подставляем то, что у нас вышло. mv1 квадрат. Нет, давайте здесь оставим mgh1, да? mgh1 равно mv1 штрих квадрат деленное на 2 плюс, и вот здесь я могу просто написать mgh, да? Потому что вся эта кинетическая энергия уходит на потенциальную. Так, получается, масса сокращается, и что у нас остается? 2gh1 равно, вместо v1 я подставляю v2 штрих, L2 деленное на L1 минус v1 в квадрате минус 2gh. Так, теперь
здесь давайте сначала раскроем. 2GH1 равно V2 штрих квадрат L2 квадрат, деленное на L1 квадрат, плюс E1 квадрат минус 2 V2 штрих V1 и L2, деленное на L1. И минус 2GH. Так, вот эти у нас сокращаются. И вместо... Так, давайте сюда V2 напишем. Это же у нас V2, да? После этого у нас получается V2 штрих, то есть еще в квадрате. И везде у нас есть V2, и все они сокращаются. И у нас 0, V2, скобки L2 в квадрате, минус L1 в квадрате, минус 1, минус 2V1, L2, деленное на L1. Так, теперь закидываем вот это сюда, это туда. И получаем V2, L2 квадрат, минус L1 квадрат, деленное на L1 квадрат, равно 2V1, L2, деленное на L1. L1 и L1 квадрат, вот этот квадрат сокращается, и у нас остается V2, 2V1, L2, деленное на... А, еще здесь умножение L1, L2 квадрат, минус L1 квадрат. Теперь подставляем вместо V1 и V2. V1 у нас равнялся под корнем 2GH, а V2 у нас под корнем 2G маленький h, да? Наоборот. Сейчас путаюсь. Так, и получается давайте сразу вот так сделаем. Вот эти 2G сразу сократим. И V2 у меня, получается, будет под корнем h равно 2, а V1 у меня будет под корнем маленький h, да? Умноженное на L1, L2, деленное L2 квадрат минус L1 квадрат. И теперь, чтобы найти h, мне нужно просто взять в квадрат. И получается h равняется 4 h умноженное на L1 квадрат, L2 квадрат
деленное на L2 квадрат минус L1 квадрат. Все это в квадрате. Вопрос Ага, есть? Да. а куда вот тут вы тут вы штрих в квадрате, а куда он делся? По штрих. По идее, там штрих должен быть. Да, вот эти штрих. Ага. Ау. А на какую высоту подпрыгнет шарик, если L2 и L1 будут равны? Там же у нас в делителе L2 квадрат минус L1 квадрат. Ага. И шарик, который первый, он же падает на этот стержень. Мгм. Он точно будет вверх подпрыгивать потом? Мне кажется, он вниз продолжит движение, нет? Это же упругая. Ну, в упругом тоже так бывает. Типа продолжает в том же направлении движения. Просто обычно, когда L1 и L2 равны, ну, там тоже он же должен подпрыгивать на какую-то высоту. Да. А у нас здесь делить на 0 выходит, если L1 и L2 равны. Так, по-моему, знаете, что я сделал неправильно? Я вот здесь минус поставил. Типа я взял, что V1 пойдет вверх. И думаю, что это неправильно, потому что мы пока что якобы не знаем, куда именно полетит после соударения. Поэтому здесь, кажется, будет плюс, и типа mv1 прайм минус mv1 будет. И потом, если так возьмем, здесь у нас получается минус, да? Минус будет. Потом здесь наоборот будет все. Нет. Вот здесь оказывается, ну там оказывается без разницы. Вот здесь проблема. Я вместо плюс подставил минус. Да? Или нет? Ага. Да. Как вы сократили 2GH? Где? Большой H и 2GH вы вместо него поставили V2 штрих. Вот сверху 2GH большой. Вот здесь? Да. Ну, я Там массу просто... потом на 2 умножил везде. Не, я это понял потом. Снизу вот вы сократили же 2GH, и там остался V2 штрих. Вот здесь? Да. Ну, разве... Ну, вроде правильно, потому что V2 штрих равно под корнем 2GH. Да, все понял. Так, плюс-минус, я уже запутался.
Да, что подставил? Так, давайте так сделаем. Пусть здесь будет минус, так и продолжим, да? Плюс. Здесь минус плюс. Здесь что будет у нас? Так. Здесь вроде все правильно. А, вот здесь вот плюс. И здесь плюс. И мында плюс. Да, мынау болған ғой қате. Мына жерде. И потом мына V2 штрих и мына V2 штрих бар ғой. Екеуін қосқан кезде у меня там минус получился, а там должен был быть плюс. А вот это направление, получается, не имеет значения. Сұрақ бар ма? Можете объяснить уравнение с сохранением энергии, дейді. Да, могу. Вот получается у нас первая масса, у нее потенциальная энергия. Вот это. Потом перед соударением, когда он уже пролетит высоту h1, у него будет кинетическая энергия, да, вот это. И получается, так как у нас абсолютно упругие удары, соударение будет абсолютно упругим, после удара вся энергия уходит на вот эти кинетические энергии двух шаров. Получается, у первого шара будет V1 штрих, а у второго V2 штрих. Потом здесь у нас импульс идет. Получается, первая чашка действует с силой F1 за время T и изменяет вот этот импульс на V1 штрих минус V. А второй действует на вторую массу с силой F2 за время дельта T и дает вот такой вот импульс M умноженный на V2 штрих. И V1 и V1, V2 у нас они связаны с такой формулой. То есть он и Блеснер, да, F1 умноженное L1 равно F2 умноженное L2. И потом отсюда находим, что V1 штрих равно вот такому, вот этому. И дальше подставляем. Еще вопросы? Так, если вопросов нету, то вот вчера вы же мне задавали несколько вопросов. Типа не было модельдер. Эксперимент болады модельдер. Эксперимент жақсылық ағай танисыңдар ғой да? Нұрордада Эдлайтта істейді. Сол кісі айтты кеше, что эксперимент, скорее всего, болады деді. Формат онлайн болады. И бұйыртса енді суббота күні сендерге сол эксперимент туралы, там кішкене не жасаймыз, там погрешность қалай өлшеу керек, солардың барлығын. Эксперимент қалай жазу керек, соның бәрін бұйыртса суббота күні сендерге айтам. Так. Потом жақсылық ағайдың айтуы бойынша 2 турда бір күнде болады.
Вот сол. Ағай, сонда бірінші турдың жауабын сол күні шығарып қоя ма, әлде бірінші турдан өтпегендер де екінші турға қатыса бере ма? Скорее всего, қатыса беретін сияқты ғой. Да, онлайн во всех областях, да. А можно вопрос по поводу задачи тут? Мгм. Вот вы тут, как у меня вопрос? Тут тоже вот это вот тут только же вы квадрат сократили, а вы два штриха само куда делать? Вот здесь, Да. вот здесь, сюда. А, Это понял. V2 штрих. V2. Понял, да. Все. Еще вопрос? Ағай, Ау. это вот последняя задача, потом отдыхаем или еще одна будет? Можно еще раз? Это вот последняя задача или сейчас еще одна будет? Так, еще одна есть. Всё. Так, онда келесі өте берейік па? Мальчик садится на санки в точке А, съезжает с горки и останавливается в точке Б. Вот здесь. Определите коэффициент трения санок о снег. Где остановятся санки, если мальчик начнет съезжать из точки А прайм? А прайм вот здесь. Санки при движении не подпрыгивают. Так, давайте вот кішкентай бір область алайық, где-то осы жерде, да? Мына жерден, мына жерге дейін. И на жерде у нас какой-то дельта y, да? Здесь у нас дельта x. Работа, совершенная в этих областях, чему равняется? mgh. Давайте скажем. Не mgh, хотя давайте напишем закон сохранения энергии. mg пусть будет y1, да? Плюс mv квадрат, деленное на 2, mv1 пусть будет равно mg y2 плюс mv2 квадрат, деленное на 2, и плюс работа, да? Так, мы берем здесь очень маленький отрезок, поэтому считаем, что V1 и V2, они равны. И можем их сократить. А чему равняется работа? Так, трение. Какие силы действуют здесь у нас? mg, да? Normal force и friction force. И отсюда, так, n, пусть будет здесь у нас какой-то угол альфа. n у нас равняется mg косинус альфа
friction force у нас чему равняется сила трения? Μ умноженное на N. Или же μ mg косинус альфа, да? А работа, совершенная в этой области, равняется μmg косинус альфа умноженное на вот этот дельта L, да? Дельта L, давай. А здесь у нас получается дельта L умноженное на косинус альфа. Чему равняется дельта L косинус альфа? В нашем случае на дельта X, да? μmg дельта X. Так. Получается, в этой маленькой области у нас mg y1 минус y2 будет равняться на μ mg на x2 минус x1, да? Отсюда mg сокращается. Значит, μ у нас будет равняться y1 минус y2 деленное на x2 минус x1. И давайте найдем значение μ. Именно в этой точке, ну, примерно скажем, x1 равняется 2, да? И y у нас равняется тут 4, тут 6. Получается 5. y1 равняется 5. Так, потом здесь и x2 пусть будет 21. И y у нас, ну, примерно, наверное, 3, да? Минус 3. И отсюда находим, что μ равняется 2 деленное на 19. Вопрос есть? Так, если вопросов нету, то где остановятся санки, если мальчик начнет съезжать с точки А прайм, то есть с этой точки до этой, да? Можно предположить, что μ у нас будет равняться тангенс бетте, да? Как будто он съезжает с такой горки. И бета у нас вот этот угол. А чтобы дойти от А прайм до Б прайм, он будет съезжать с другой горки, только повыше, но наклон такой же. Бета. И получается мы можем найти через вот эти координаты, да? Ну, это где-то, наверное, допустим, если здесь 23, наверное, будет x у нас
23,5. И y у нас будет, ну, по-моему, где-то вот в этом районе. Наверное, 3,5 метра. Сұрақ бар ма? Ай. Ау. А там это не v, типа не скорость, а это на графике или это y? Блин, что-то не видно. Так, это вроде y, да. Потому что когда с горки спускается после жылдамдықпен бастамайды. Так, если вопросов нету, то осымен сабақты бітірейік. Келесі сабақ через полчаса. Записи я скидываю в YouTube. Сендерге жақсылық ағай потом скинет ссылку. Еще вопросы? Хорошо, сейчас скину. Даже я что-то забыл. Ну, прям как вчера будет. Ағай, Ау. значит, ответ на второй вопрос это в точке B штрих, да? Да. Хорошо. Вы нашли это типа через угол, да? Через угол бета? Да. Жарайды онда. Сау болыңыздар. Сау болыңыз ағай.